Жаңағы дейтін қазір дейтін Назарбаев пен Алияның отырған жерінде отырсын. Түнегінде жаңа қазіргі патша жас кезінде үйлену тойы болғанда, мына жерде олар отырған. Мына жерде ескі патша Хуан Карлос Софиямен отырған, өзінің қыздарымен, солар отбасы осы жерде отырған. Ана жерде жаңағы церемония, үйлендіру тойы болған. Сосын ана жерде жаңағы үйлену, ол кезде принц болды ғой, жаңағы не, Филипп, соның тойы сол жерде отырды. Филипп жаңағы әйелі, қазіргі әйелімен сол жерде болды. Енді төбеге қарасақ, ең әдемі осы кафедральный собор Альмуденадағы енді ең әдемі жаңағы төбеде. Мына тастардың бәрі целиковый тастар. Соны баяғы ескі мезгілде жаңағы техникасыз жас осының бәрін көтеріп салған жерлер. Сонда мен қазір сонда Назарбаевтың орнында отырмын, иә? Иә, отырсын, қуан. Сосын арт жаққа қарасақ, анау орган. Орган. Сосын ана жерде орган дейтін негізінде не сияқты, пианино сияқты ойнайды да. Сосын анау дауыстары ана тоннан шығады. Сосын үйлену тойы болғанда, ана есіктен жаңағы үйленетін жаңағы Филиппен, әйелімен былайынан кірді. Сосын ана есікке жаңа дворецтен машинамен келді. Сонда осы жерде болған тойы, иә, Филипптің? Иә.